Мобилография арқылы айына 1 миллион теңгені қалай табуға болады? Мен бұл нәрсені білмеймін, себебі біздің бүгін айтатын тақырыбымыз басқа. Қазір кез келген нәрсені ақшаға сатып алуға болады. Басында ақша адамға қызмет ету үшін пайда болған болатын, бірақ қазір адамдар ақшаға қызмет ететін болып кеткен. Егер бәрі осылай ақша деп жүрген кезде бір мезетте ақша жоқ болып кететін болса не болады? Соны ойланып көрейікші. Бірінші кезекте әлем бойынша қылмыстың деңгейі сұмдық өсіп кетеді. Себебі үкіметтен айлық алатын адамдар мүлдем жұмыстан кетіп қалады. Яғни дәрігерлер, өрт сөндірушілер, полицейскийлер. Ақша болмаса ешкім оларға ештеңе бермейді. Яғни жеке тұлға ретінде олар өздері басқа бір айырбастаумен айналысып кетеді. Дәл сол сияқты халықтың игілігіне керек интернет, тоқ сияқты нәрселердің барлығы уақытша тоқтап қалады. Себебі ешбір жеке тұлғаға керек емес нәрсені қалпына келтіру үшін ұзақ уақыт кетеді. Адамдар жеп жатқан өсімдіктер, көкөністер барлығын ГМО-мен толтырып тастайды, себебі ақша жоқ, ал айырбастайтын нәрселері дәл осы жемістер мен көкөністер болмақ. Былайша айтқан кезде қазіргі жүйенің бір сатысы кетіп қалатын болса, біздің мемлекеттеріміздің барлығы қирап қалуға дайын тұр. Бірақ онда ешқашан болмайды деген үміттеміз, ал егер шынымен мобилография бойынша қалай миллионнан көп тапқыларын білгілерің келсе, онда мына жігіттердің инстаграмдарын қарасаңдар болады.